Африкада Эбола вирусынан қаза тапқандар саны 337 адамға жетті. Дәргелердің пікірінше індеттің таралу деңгейі өшегіне жеткен. Мамандар, егер белсенді саяси көмек көрсетілмесе, қатерлі ауру басқа аймақтарға кеңінен таралуы мүмкін деп отыр. Індет Батыс Африкада орналасқан Гвинея, Либерия және Сьерра-Леона елдеріндегі адамдардың өмірін жалмап үлгерген. Қазір бұл аймақта шекарасыз дәрігерлер, халықаралық ұйымының 40 медициналық қызметкері жұмыс істеуде. Еуропалық комиссия сәуірде Эбола вирусымен күресуге 1 миллион евродан астам қаржы мен арнайы құрал жабдық бөлетін хабарлады.